келді, қалыңыз қалай? Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Барыңыздарға, барчаңыздарға сәлем. Уалейкум ассалам. Кездесу болды ма? Кездесу болды. Фото видео бар ма? Бар. Ендеше. Мағауыз сегіпсіздер кәдімде, бұйыртса шөберен қолына май жалаңыздар бұйыртса енді. Өмір жастары ұзақ болсын деп жатқан мой. Бірақ енді дегенмен де бұл қалай айтсам болады. Кездесу жақсы. Өздерің айтындар, не болды сонымен? Иә, эфирден шыққаннан кейін, сол бұл кісі соңғы рет келген кезде эфирден кейін барып тамақтанған болатынбыз. Одан кейін де кездестік. Бізде екі рет кездесу болды. Только сол кеше көріспей қалғанымыз болмаса. Былай кездесулер жақсы. Сізге қалай? Бауыржан мырза, негізі екі жолы кездештік. Аз Эдуард айтты. Бірінші кездесу ошо эфирден чыккандан кийин мен күткөм. Күткөндөн кийин Алмат, анан бул жакта Назым, ал төртөөбүз барып кездештик, ал жерде отурдук. Андан кийин эртеси да жолуктук. Жолугуп жакшы эле маанайда. Ошол жерде кездешүүдө айткам мен эфирден чыккандан кийин барайын, тосуп алайын, андан кийин да жолу калды. Анткени мен Кыргызстандан келип кетиш, мага дагы жумуштарым бар ал жакта. Ошого чейин кездешип, мен Алматынын көрө элекмин көп жерлерин. Кел күндүз жолугуп туруп, айланып алып 1-2 саат болсо да убактын бөлүп кой деп айткан буга. Андан кийин кече ошол келейин деп атканмын негизи. Келейин деп атканда видеолорду көрүп калдым, мага көпчүлүк жөнөтүп атты. Эми буга чейин мен эми Эдуарданы чынын айтканда кызганыш кызгандырыш үчүн эле ушул нерсени кылып атабы, балким достук мамиле болгондор ортосунда деген ойлор болду Айбек менен. Анан кече көрүп алып дагы өзүм менен өзүм сүйлөшүп көрдүм. Мындай достук болбойт болуш керек деп бул жерде да көпчүлүк катышуулар айтып атты. Ачыгын айтканда балким ортодо бир сезим бардыр. Негедир мындай түшүнбөдүм да. Анан ушундай Эдуард ага да суроо бергим келет. Эмнеге күндүз убактыңызды 1-2 саатка бөлүп койгондо кичине болсо да кененирээк дагы таанышып жолугушууну көбүрөөк кылып бири бирибизди билгибиз келди деп айтат элем да ушул нерсеничи. Эмнеге убактыңызды бөлө албай атасыз деп айткым келет бул жерденчи. Жок, убактыңызды деген кезде энди кеше кой сол кездешпей калганыбыз сол экөөбүздүн. Бирок энди онун алдында сиз обидте мени чакырган кезде мен сизге кадимдей көрүшкөн болотунмун. Мен салонда өзүмдүн тирликтерим менен жүрдүм, бирок мен одан кийин де сизге айттым, кечкисин жолугайык деп. Одан кийин биз жолуктук. Энди билбейм, сизге жеткиликтүү бир убакыт бөлүп жүргөн сыяктуумун өзүмдүн тарапынан. Энди всегда баары жакшы, жакшы деп айтасыз го өзүңүз. Эми жакшы болгондо күндүз мүмкүн болушунча бир айлангым келди сиз менен ачыгын айтканда. Айланып бир мен бул жерге эми Айбек менен урушуп же болбосо Айбек менен кысталашканы келген эмесмин да. Мен бул жерге махабатымды издеп келип атам. Мен Эдуардага келип отурам чын айтканда. Анан эми болбогон нерселер, окуялар болуп кетти, аны эми убакыт көрсөтөт деп күттүм мен дагы. Эми билбейм, эч нерсени түшүнө албай атам мен азыргыча. Бауыржан мырза, негизи Эдуарда азыр энди видеону да көрүп отурмуз жана кичине таң калып отурганыбыз бар. Себеби сыртта Эдуарда дал осундай жылуулукту Айбекпен байкайбыз. Энди мында видеодон да байкап отурмуз. Экөөнүн бирөө бир запасное колесо сыяктуу жүргөн сыяктуу чын маанисинде. Себеби баарыбыз энди историялардан да байкап жаткан чыгар. Айбекпен кол устасады, кандай бет сүйүп, сондай бир жакындыктарын байкайбыз. Рыскелди мен туура сондай жана экөөнү де ренжитпей бир кайсысы жакшыраак аракет этет сонун тандай салам деген сыяктуу бир оюн бар сыяктуу. Бирок негизи эр адам болсун, кыз бала болсун бирөөнүн сезими менен ойноп бакыт болуп кетпейди. Экөөнүн де ушкуну бар, экөөнүн де унатуу бар биле тура. Эмне себепти Эдуарда сен энди нүктө коймай бирөөнүн айтуу керек го болду коя кой деген сыяктуу жалгастырып сол нерселерге жол берип отурсун.
Өткен бағдарламада да айтып өткенмін. Мен бұл жігітке жаймен ашылып келе жатырмын. Үміткерім, тым жақсы үміткерім бар. Айбекпен біз доспыз. Енді бауыржан мырза айтам да, Айбектік Эдуардан рахат екен деймін да. Таңнан 6:30-ға дейін Айбекпен жүретті, 6:30-дан кейін Рыскелдімен кездесетті. Екі жігітке де бірдей үлгеріп, екеуін де көңілін қалдырмай кездесулеріне қатысып, мына жақта біреумен қол ұстасып үлгеріп. Енді екеуіңіз эфирден кейін кездесеміз деп жатсыздар ғой. Не туралы сөйлесесіздер, жалпы бір-бірлеріңізді ашып жатсыздар ма? Бір прогресс бар ма отношенияларыңыз? Просто келген сайын Айбекпен алсасыз да отырасыз, басқа мен прогресс көріп тұрған жоқпын сіздерден. Мен жауап беріп қойын, ауа, бұға чейінен бізде танышу олатқан негізе. Жақындан танып, білгін келді Эдуарда, негізе чын-чынна келгенде жақшы қыз екен. Адамменен сөйлешкенде, бұл қызында емі, бізге танышқанызға 5-6 тілі күн болса, көп нерсен біле албайды кезінде. Мен емі уақыттағы уақыт талап қылышын, өзімді ізден отқан ілем, бәлкім дағы көріп білгін келді. Деп ошон үчүн мен бир күндө же болбосо эки жолу жолуккум келген ачыгын айтканда. Анткени мен алыстан келип атам, бардык убактымды ушу Эдуардага бөлүп, ошол жактан келип, жолуккум келип олтурам да айтканда. Анан кийин кечегиде ушул нерселер болуп кетти, анан мен ошол нерсеге чыдап тура албадым. Мен бүгүн эми же ары же бери кылып туруп кетейин деген ойлорум бар. Ассалаумағалейкум. Кош келдің, брат. Енді жана мен алдында бір сөзімде айттым ғой енді. Жаңағы келген жолың ақталмай қалмасын, брат. Ертеңгі күнді кеш қылмай қазірден бастап. Жоқ, Айбек, мына қылшы, сен азымен сөйлеп отқанда сөйлей ле тұршы, мен Эдуарда мен чет шолайын, анан ошо жарыш іш қылалы, ә? Қандай не нәрсені? Жоқ, сіз маған айттыңыз ғой. Сен жігітің болмай тұрып, мен саған запрет қоймаймын, управлять етпеймін деп қазір. Жоқ, ова, мен қойбаймын. Мен қоя албаймын дағы. Анткени неге дегенде сен эми үміткер күтіп отырасың да. Ал неге үміткерге үміт беріп тұрып, анан башка бала менен қол кармашып? Мен былай айта салайыншы, мен жауап берсем бола ма? Бір ауыз. Мен айта салсам бола ма? Бір ауыз. Анан Айбекке да айта тілем да, Бауыржан мырза, негизичи чынчына келгенде эми бул үміткери бар, жок деген Айбек сыйлап койсо, эркек катары түшүнүп койсо, колун кармап, же болбосо отурган жерде деле дайым экөө чогуу отурат. Неге себептен чогуу отурат, не себептен кол кармашат? Эми мен үміткер болуп отурам, бир жумадан эки жума болуп калатат мында келгенмечи. Ошондо деле жок дегенде адам катары сыйлап мени. Макул эми үміткериңе узаталы же болбосо үміткерин кетирип кой, анан кийин экөө сүйлөшөлү десе деле мен ошого карап иш кылмак. Жок, айтып отканың орунду. Айтып отканың орунду, мен просто айтайын деп отканым, сен ол нерсени түшүнбөй жатсың да, сен просто кыз тарапынан ошол жерге келген кезде я деп сыйластыгын гана сен байкап отсуң да, просто Эдуарда сенде көзүн ашып карасаң, брат, айтып алайынчы, мен сени тыңдадым гой. Сен бир аптада 7 күн болсо, сол күндүн бир 2 күнүндө кызың жанында болуп, еще маган мен деген ондай нерсеге жол бермейм дейсиң, мен 7 күн жанында болуп жүрмүн, күндө надо будет. Мисалы ону айтатын болсамчы, просто бул жерде мен кызды түшүрүп ондай нерсе эмес. Эдуарда, сен просто көзүңдү ач да, осы таныстыкты токтото сал. Кайшаңкы мындай одно и то же нерсе шығасында, Айбек досым, сен менің немсің деген сияқты нәрсемен жалғастыра бересің. Просто көздеріңді ашып қарасай, сен де, брат, соны көре тұра, не істей тұра шығасында, Айбек, Айбек, Айбек дейсің да, просто ол нәрсені сен жігіт ретінде түсінетін болсаң, мен сенің орында болатын болсам, просто значит қыздың маған ықыласы жоқ, осы жігітпен жүр ғой, бекерден бекер емес деп таныстық тоқтата салсаң болды. Қазір жай ғана өзіңнің андай ойыңды айтып жатсың да, бұл кісінің ойын өзгерту мақсатында мен. Конечно, вот. Бірақ Айбек, қара, мен сізді дос ретінде деп өзіме қабылдаймын ба, ұнатып ұнатпа, ол сіздің жаныңыздан шығады. Енді тыңдаңыз. Әңгіме мынада. Сіз жаңа айтып жатсыз, тоқтатса деп, енді басқасы басқа, енді мен танысты жалғастыра ма, тоқтата ма, оны сіз шешпейтін шығарсыз менің өмірімде. Мен шешпеймін, конечно, оны сен шешетін шығарсың. Эдуарда, мен саған сұрақ берейін. Айбек же мен деп қой. Болды, ұшыл жерден шешіп алалы тұрау. Айбек же или мен? Жоқ, ұшыл жерден мынай шешіп алалы да, қашанға чейін Айбек ортодо жүрөрүздөн мен деле мына үмүттөн жүрөм да. Жок, сиз басында айттыңыз го, мен баарын түшүнөм деп, казыр неге маган одолжение коюп отурсуз? Эдуарда ол баарын түшүнөдү экен деп, он сол түшүнүгүн пайдалануунун кажети жок кой. Сиз өзүңүз айттыңыз го, мен түшүнөдү маган запрет коймады деп, өзүнүн оюндагынды истеп, Айбектин бетин сүйдүрүп коюп, өзүн сүйүп коюп, сүйтип жүрө бересиң ба сыртта? Бул кишинин убакытын кичине багалоо керек кой, адамбыз кой баарлыгыбыз. Ол деген несправедливо деп ойломайсың ба? Жок, Айнур, энди Эдуарддан да түшүнүүгө болот го. Мүмкін ұнайтын шығар екі жігітпен жүрген деймін да. Негізі иә, жоқ, шынымен де айта кетейінші. Жоқ, жоқ, иә, енді шындығымды айтайын, Эдуарда, енді
білеміз ғой, енді алдынан бері мен саған айтып атқан пікірлерімде тұрамын да. Сен ұнатасың ғой Айбекті сыртта, мойындасай. Всегда келесің де осы баланы тастай бересің, жерге тастай бересің. Сен менің досымсың, сен менің андайымсың, мындайымсың дейсің. Осы жерде тақырыптарын шығарып, одан кейін айтуыңа болады да Айбекке. Айбек, доспыз ғой, менің үміткерім бар. Осы жерден тоқтата салайық, керек емес, ары қарай біздің арамыздағы достық деп айтсаң болады да. Сен ұнатасың, болды, соны мойындаған дұрыс болады. Айтса бір, сен айтатын сияқтысың. Жоқ, тура. Мен ұшыл сөз айтқым келіп отырады негізінде. Азыр ұшыл жерден айтып қой қысқаша ле. Айбек жайлы мен ошоға жараша іш қылайын. Мен жол болса кете берейін. Жоқ, бұл жерде қараңызшы, біз екеуміз сөйлескен кезде сіз өзіңіз айттыңыз, иә? Жігітің болғаннан кейін барып мен айта аламын ғой, қазір араласа бер деген сияқты сіздің тарапыңыздан шықты. Егер Айбек және мен десеңіз, онда мен де айтайын сізге өзіме не керек екенін. Маған нарастояние сіздің отношениеңіз керек емес. Бір күн қасымда бар, бір күн жоқсыз. Егер мені қаласаңыз, Қырғызстаннан көшіп келіңіз онда Алматыға. Бауыржан, мен үшін жерден түсініп кете берейін, егер рұқсат берсеңіздер. Мен жоқ, былай жасайық. Отырыңыз, Рыскелді, отырыңыз. Уайымдамаңыз. Қазір андай эмоцияға, ашуға салынбайық. Қалай айтсақ болады, ситуация қалай бар, солай қарап отырайық, а? Сосын бір шешімге келеміз. Мен де көріп тұрмын қазір, мен де айтарым бар осы ситуация. Жай ғана көрейік, а? Қай-қайдың барады екен, кімнің ойы кімде екен. Расымен де, ау. Бір ауыз айта салайын енді мен. Шынымен де жаңадан бері осындай әңгімелер болып жатыр ғой, ұнап жатқан жоқ әңгімелер. Мен оны ұнап жатпас анда, мен саға түсіндіріп қояйын, жүр анда сыртқа шығып екі сөйлесіп. Жоқ, ондай жоқ, ондай жоқ, ондай жоқ, ондай жоқ. Иә. Сен, брат, қонақсың, мен ондай нәрсені қоя тұр, ондай нәрсе. Мен просто айта салайын деп отқан нәрсе, Эдуардаға мен айтқым келеді тоже. Либо Эдуарда таныстық тоқтатсын осы жігітпен, либо біз араласпай қояйық. Сыртта да вообще мен достық деген нәрсеге сене алмаймын, өйтіп жанында бос үмітпен жүре алмаймын. Мен потому что ұнатам деп айттым и ұната беремін де. Саған не деген әңгіме. Бізде жарнама, жарнамадан кейін нақты шешімге келетін боламыз. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық, Жандосжан. Бұл сыйлықтар Заринаға қолдаушыларынан. Хат бар ғой. Зарина, сізге дейді. Біздің ерке қызымыз Зарикош әрдайым құлпырып жүр, біз сен өте қатты жақсы көреміз, өзіңді Аллах разылығы үшін жақсы көрем дейтін, құрмет дейтін, болмысыңмен жақсы көріп тұратын екінші жартың кездесуіне тілекшіміз. Әрдайым сенмен біргеміз, сенің алтын қолдаушыларың Қазақстан мен Қырғызстаннан дейді. Рахмет, көп рахмет. Келесі сыйлық? Бұл сыйлық Айсұлтанға қолдаушыларынан. Екеуінен де хат бар екен. Бұл Нанка. Адам адамға сыйлықты жан дүниесінің қалағаннан береді. Айсұлтан, біз сені қолдап келеміз, бұдан кейін де қолдай береміз. Алдыға жекпе-жегіңе сәттілік. Алдыға. Иә, алдыға. Аха, апа-ап келерін жіберді қолдап. Жекпе-жекке шығайын деп жүрсің бе? Иә, бұйырса бір жарым айдың ішінде жекпе-жекке шығады. Уай, қандай күшті. Келесі. Айсұлтан, біз сенімен біргеміз, сәлеммен, қолдаушылар. Көп-көп рахмет. Ая, Жандос. Ал бұл гүл шоқтары Айдостан Ағыркеге. Айдостан Ағыркеге? Ал алдыңғы эфирде барлығыңыз көріңіздер ғой, енді шамал Ағыркемен түсініспеушілік боқпалды арамызда. Енді қыз баласын ренжіткен дұрыс емес, конечно, үлкен бір конфликт болмаса, әйтеуір шамалы бір өкінген бір сөздерім болды да, өзім айтып өкінген сөздерім болды. Енді Айерке, міне бірге қатысушы болып келдік. Енді до конца бірге сыйласып, мен білемін сен қандай жақсы қыз екен, алдында артық кетіп қалдың. Кешіре гөр. Ол біріншіден, екіншіден сен бір көңілін көтерейін деген ғой, бір досы бере алмай жүрген гүлді бір өзім берейін деген ғой. Я, рахмет айтқым келіп тұр. Айдосқа кеше де өзіміз шешіп алған болатынбыз. Негізі ешқандай да ренішім жоқ. Енді дос ретінде беріп жатқаннан кейін аға дос ретінде әрине олай қолын қайтарғым келмейді. Бірақ жаңағы бірдеңе айтсайшы, дос ретінде бере алмай жатқаннан кейін деп ондай әңгімелеріңді айтпай ақ қойсаң. Тим аға айтқым келіп отыр да, красавчик деймін да, қарап отыра бер осылай. Скоро сені алып кететін сияқты да қызың.
Сен ана сабырлығың ба, қорқынышың ба, пока сон кішкене ой елегінен өткізіп ал. Ортаға пікір айтса бола ма? Жана Айбек айтып жатыр ғой негізі, кімді таңдайсың, не істейсің деген сияқты да? Я енді мен не деймін енді, білмеймін, мен енді алма деп тажы айтып төл кірген жоқ, мұ жан аяқта кетіп барадыр екен де, енді алғысы кеп тұр екен, алсын жарайды. Сөз Айбекте қалған еді. Айбекте. Сөз. Сұрақ қойдыңыз ғой, мен түсінбей қалдым, бәріміз мен рыс келді, түсінбей қалды. Сондай сұрақ болды. Шынымен де қандай? Таныстықты тоқтатқан қалаймын, себебі бұл үшінші уже қаншаншы эфир болып отыр, қанша уақыт болып отыр. Мен просто сырттағы нәрселердің бәрін оны құры достыққа балап жүре алмаймын деп жатырмын да. Либо таныстық тоқтатып, біз нормальный адамдарша ешкімнің сөзіне қалып, мына жақта неге бүйттіңдер, неге сөйттіңдер емес, нормально сөйлесек, либо біз просто араласпай араласқанымызды қою керек деп ойлаймын. Жоқ, Бауыржан мырза, мына жерде түсінбеймін да енді, бір емес екі адам алдыма келіп ультиматум қойып отыр ғой. Үміткерім қасымда отыр ғой. Енді араласқыңыз келмесе араласпай қойыңыз, пожалуйста. Демек жауап рас келді. Мен енді жаңа да түсінбей қалатын шығар. Жоқ, мынандай ғой, қараңыз. Рас келді. 100% өзіндік ойын айтты және 100% ойынның мен бір 80%-ына қосылам. Жайған айтты. Бұл жалғаса беру мүмкін емес. Бір шешімге келейік. Мен де сенде уақыт тастап келем. Ал мен саған ойым тура, мен кеп бөрді Айбекпен сен үшін таласым келмейді. Бұл жерде шешім сенде деп өзіндік ойын айтты және де дұрыс келді, дұрыс айтқан сияқты. Айбек айтады. Сен таныстықты тоқтатқан қалаймын. Ал біздің сырттағы екеуміздің болып жүрген арамыздағы сөйлесу немесе дүниелерді мен достыққа балай алмаймын дейді. Сосын сіз айттыңыз. Сен өзің біл. Ондай болса мұны деп және де рыскелдіге де айтып отырсыз, онда Алматыға мен үшін кел деген сияқты. Сізде жоқ, сол нәрсені бір мана ашу үстінде кешіріңіз, қатты жеткізіп қойдым, қатты айтып қойдым шынымен. Енді бұл кісі деп мен либо Айбек деп тұрған кезде анда бүйтіп жаман қабылдап қалдым да мен. Бірақ сол жағын түсіндіріп кететін болсам, енді не үшін мен олай айтып жатырмын? Просто қасымда енді жан қалай айтсам болады, кішкене бір нәрсе мен жақтан ашылып келе жатқан сияқты да бұл кісіге қарай. А рыскелдіге ма? Иә, рыскелдіге қарай. Сол үшін сол бір нәрсені жоқ қылып алғым келмейді да енді, бірде бар бірде жоқ да қасымда. Сол үшін де мейлінше егер мүмкіндік болса осында болғаны, осында менің жанымда болып арақатынас жалғасқаны жақсы еді деп айтып жатырмын. Ана рыскелді көрдіңіз бе, сабырға келгеніңіз мұны жаймен деп түсіндіріп жатыр. Менің сәл ішкі сезімім ашылып келіп жатыр, сол себепті мен жақында болған қалайын бұл жаның дейді. Кечирим сұраймын, азыр мен бұл жерде кішіне ашуланып қалдым. Ашуланып қалдым, ошайтты. Кечирим сұраймын. Азыр мен да кішіне түсіндіре кетейін. Негізі бүгін ушул жума күні жумаңыздар қабыл болсын барыңыздар. Кечирим сұраймын. Жума күні бір чоң тойым бар еді. Мен да там адамын, алып баруучумун ал жакта. Ошол жакта бүгін жума күні тойым бар еді. Ошого чейин мен чарбаларымды бул жакта бүтүрүп, бүт убактымды Эдуардага арнап күндүз жолугуп, же болбосо кечинде болсо жолугуп, көңүлүн алган алгым келген негизи. Бүтүрүп кеткім келген. А бирок бүгүн ошол тойум отказ кылып, мен башка бирөөгө берип, ушул нерсени чечип алгым келди, ачыгын айтканда. Бүгүн ушул жерге чечип, эгерде ооба десе мен колуман келишинче аракет кылгам. Анткени жигит катары, мен анткени башында айткам бул жерге мен өзүмө ишенип келгем. Кыз мага жакты. Азыр ата энелерим деле барды, ата энем деле бардыгы башында ооба аткан. Кечеге көргөн нерседен кийин эми сиздерде деле ата эне бар, туугандар бар, дос душман бар дегендей бардыгы жаман нерселер жазып берет экен. Мен азыр калк мындай айтканда эмнеге отурасың ал жерде, сен эркексиңби, эмнеси кылбайсың деп отурат да. Эми эркек катары мен өзүмүн милдетим аткарганым келген башында. Азыр келип алып дагы өзүм оюмду айттым толугураак түшүндүрүш үчүн. Эгерде тааныштык уланат десе мен колуман келишинче аракет кылам. Мен анткени башында айткам, мен до конца барам деп. Таныстык жалгасатын болсо, сиз кубана кубана аракет жасай бересиз. Толуккандай. Бирок Айбек деген атаул осудан кийин аталмак. Ушундан кийин, бүгүндөн кийин аталбаш үчүн каалайм, ачык айтканда. Ал Айбектин каалоо. Мен просто Бауыржан мырза, мен бир жыным келетин, бир капа болот, мен бул нерсени бекерден бекер ошол жерге чыгып, кайта-кайта мына жерде тамырларым чыгып, мен унатам деген сезимдерди бекерден бекер айтпасам, мен кез келген кызды аны өнүң маган деген бир кичине көңүл бар экенин байкай албай, мен үйтүп айтпайм го, жынды эмесмин го, тем более ана жактан келип аткан үмүткер отур. Мен просто ошо жерге кеп Эдуарданын өзү кирип кететине кадимгидей капа болом да, эмне үчүн сырттагы биздин аңгемелер не үчүн сондай нерселердин бәрі осы жерге шықпай қалады? Сен эгерде сен тұра тұрсың, брат, мен сөйлесіп отырмын ғой. Жоқ, сен тұра тұрсаң, Айбек, эгерде сен де еркексің да, Эдуардаға айтпайсың ба, онда үміткерің кетір, экөө сөйлешөйлі деген сөз айттың ба, айтпадың? Тұра айттым. Не айтып отырмын? Қазір не айтып отырмын мен? Дәл қазір сенің көзіңше, бүкіл қатысушының көзінше айтып отырмын мен ол нәрсені.
Жоқ, азыр айтып отасың сен алдың. Иә. Сыртта ол жайлы әңгіме болмайды, потому что мен осы жерде оны шешкім келеді. Сыртта просто мен саған деген қызығушылығына қарағанда, маған деген көңілі бар екенін мен өзім просто байқаймын деп отырмын, сен түсінбейсің ба? Ол нәрсе былай. Жаңа айып жоқ, айып сол нәрсені түсіндіріп кетейінші. Негізі салыстырмалы түрде алсақ, үміткер ретінде бұл кісінің маған деген ухаживание жаңағыдай внимательный дейді ғой. Сол жағынан ұнайды, қамқорлығы жаңағыдай, қаның ашып қалмады ма, мелочьтардың бәріне қатты мән береді да. Бірақ ол нәрсе көбіне телефонмен келіп жатқан нәрсе да маған. Енді бірде қасымда бар, бірде жоқ деген сияқты. Бүгінге есе ертең ұмытылып кетеді. Ол 2-3 күн мен қасымда емес, қашан келеді деп күтумен өтіп кетеді. Ал Айбектің жанында я мен шынымен де көп уақыт өткізетін шығармын. Тұшты біз көрсеміз, кездесеміз. Эдуарда, бір нәрсені түсініңізші. Сезімім бар деген адаммен қандай достық болады ары қарай? Сіз қазіргі былай сырт көзден қарағанда 2 бірдей жігітті алдап жүрген сияқты көрініп тұрсыз. Рыскелді, біз сізді дүйсенбі күтеміз. Келе алсаңыз, келсеңіз, нақты нүктесін қойсақ, не сізбен танысып жатсақ, не Айбекпен. Бүгінше осы. Демалыстарыңыз жақсы өтсін. Сау саламат.